Ассалаумағалейкум, құрметті достар. Алиэкспресстен кезекті тапсырыс. Бұл тапсырыс 31 наурыз күні Алиэкспресс сайтындағы акция кезінде тапсырыс берілген купон пайдалану арқылы. Бұның ішінде мінекей өздеріңіз көріп тұрғандай кубик Рубик. Бұл енді кубик Рубик ана тойларда, тойбастарларда беріліп жатқан кубик Рубик сияқты емес. Мындай жылдам айланатын, мінекей өте жылдам, тез, четко дейді. Сондай айланатын сондай кубик. Мінекей бір саусақпен былай айландыра беруге өте ыңғайлы, сапалы. Негізі жаңағы тапсырыс беретін кезде отзывтарын оқыдық. Жаңағы осы тауардың страницасындағы сол отзывтардың бәрін қарап отырып, бәрін мақтап жатқан соң осындай тапсырыс беруге шешім қабылдадық. Өйткені мындай қолдың жылдамдығын, жылдамдыққа жинайтын кезде өте ыңғайлы. Бір саусақпен бүйтіп енді айландыра беруге болады. Мінекей мынандай қытай тілінде бір қысқаша инструкциясы бар екен. Мінекей қалай жинау туралы. Мінекей коробкасында да барлық қытайша жазылған. Үйде іш пысқан кезде жаңағыдай уақытқа жарысып, кім жылдам жинайды деген сияқты. Соған өте ыңғайлы, өте жақсы. Комплектісінде мынандай бір үш бұрыш пластиктен жасалған осындай аяғы бар. Бұл аяқтың енді екі қызметі бар. Біріншісі, менің ойымша екі қызметі бар. Біріншісі, былай қойып, осылай үйімізге, столға бүйтіп қойып қойсақ болады. Осылай әдемі болып тұра береді. Мінекей қараңыздар. Және тағы бір қызметі, менің ойымша, енді мысалға былай кубикті бүйтіп көп айландыра береміз, айландыра береміз. Сол кезде мысалға кішкене ровно тұрмай қалады, қисық болып. Сол қисықты түзету үшін үш бұрышымызды аламыз да, дәл бұрыштан бүйтіп басамыз. Кубигіміз мінекей төрт бұрыш қалпына, квадрат, куб қалпына қайтадан келеді. Мінекей осылай бұрыштарын түзеуге арналған осындай бір қызметі бар. Тағы да қызметтері бар шығар, егер білетін болсаңыздар комментарийға жазып отырыңыздар. Әзірге осы, назар қойып көргендеріңіз үшін көп-көп рахмет. Бұл кубик Рубик туралы ақпаратты қанша тұрады, қай жерден алады деген сұрақтарға осы видеоның астындағы сілтемеден көре аласыздар. Назар қойып көргендеріңіз үшін көп-көп рахмет. Сау болыңыздар.